Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін нарықтық мына заманда күн көру оңай емес. Алайда олардың кейбірі кембағал бола тұра 12 мүшесі сау адамнан артық еңбекке араласқысы келеді. Мұндай адамдарды өмірге деген құштарлығы алға сүйреп, тағдыр тәлкегіне мойымауды үйретті. Мәселен, Тараздағы Қазақ саңыраулар қоғамы оқу өндірістік мекемесінің тігін цехында 60-қа жуық адам жұмыс істейді. Олардың тең жартысының мүмкіндігі шектеулі. Бұл өндіріс орны 1946 жылы құрылған болатын. Сол уақыттан бері мекеме мүмкіндігі шектеулі жандардың екінші үйіне айналып отыр. Мәселен, Рабжамал Айтқұлова мұнда жастайынан жұмыс істейді. Қазір ол басқа жұмысшылармен бірге мемлекеттік тапсырыс арқылы арнайы киімдер мен төсек орындар тігеді. Айлық табысы 30 мың теңге төңірегінде. Бұл қаражат үшінші топтағы мүгедек үшін айтарлықты көмекке айналды. Түрлі жағдай өтті басымыздан. Цехымыз тоқтап қалған кездерде болды. Қиналдық. Қазір шүкір жағдай жақсы. Тапсырыс бар, жұмыс жеткілікті. Айлық уақытылы аламыз. Еңбек демалысымыз бар. Басқа бізге не керек дейсіз? Өміріміз осында өтіп жатыр. Әңгімелесеміз, достарымыздың барлығы осында. Биылғы жылы облыстық бюджеттен 185.6 миллион теңге қаржы бөлініп, құлағы кеміс еститін мен көзі нашар көретін 150 жан қажетті құралдармен қамтамасыз етілді. Сондай-ақ жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы аясында өндіріс орнына жастар жұмысқа тартылуда. Әзірге олар мата пішіп, жастық қаптаумен айналысып жатыр. Оларды өзіміз жұмысқа қабылдап, өйткені бізде зейнетке шығып жатқан кісілер бар. Сол кейде жұмысшылардың жағдайына қарап сол зейнетке шыққан кісілердің орнын жас жеткіншектермен толтырып отсақ, біз тек қана біздің мақсатымыз сол ғой, мүгедектерді жұмыспен қамту, соларды жұмыс тауып беру. Оқу өндірістік мекемесінде тігін цехынан өзге жиһаз, темірден түрлі бұйымдар шығаратын цехтар жұмыс істеуде. Ендігі мақсат өндіріс көлемін ұлғайтып, жалақыны көбейту. Реті келсе жаңа жұмыс орындарын ашу жоспарлануда. Соның арқасында мүмкіндігі шектеулі жұмысшылар қатарын көбейтіп, екі қолға бір күрек тапқан жарымжан жандардың жағдайын жақсартуға жол ашпақ. Нұржан Мергенбай, Елдар Байділда, Қазақстан ұлттық арнасы, Тараздан.